Кәрім Сүтішев көшесіндегі мына архитектуралық фигураларды осыдан бірнеше апта бұрын қойды. Тұрғындар арасында бұл шахмат ойынының үлкейтілген нұсқасы қандай мерзімге дейін жетеді деген сұрақ пайда болатын. Бір ай өтпестен қалалықтар кей фигураларды сындырып үлгеріпті. Әрине, бұл жергілікті азаматтардың тәрбиесіздігі ғана емес, өзгенің еңбегін бағаламай отырғандықтың белгісі болар. Қандай әдемі мынау шахматтың ойынның ойындары салынған жерге. Соған қарамай біз қарасам, балалар біз келіп түнде мынау бір шахматты сындырып тастапты. Енді қалай енді олай істеуге болмайды. Сондықтан бәріміз енді дұрыстап қарайық, өзіміз енді бірімізді сыйлап өтейік осы өмірде. Сондықтан менің ұсынысым осы істеліп жатқан жұмысты сыйлау керек. Не успели установить, уже отломали. Будьте вежливы, не ломайте, это же для нас, для людей делают, для Петропавловска. Фигураларды сындырған азаматтар енді міндетті түрде жауапқа тартылатыны хақ. Полицейлердің сөзінше бейнебақылау камералары арқылы құқық бұзған азаматты анықтау оңайға түседі. За данное правонарушение, то есть повреждение. Бұл құқық бұзушылыққа барған азамат әкімшілік кодекстің 434 бабына сәйкес жауапқа тартылады. Оның негізінде азамат 10 тәулікке қамауға алынады, немесе 5 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл салынады. Шілде айының ішінде мұндай тәртіп бұзушылыққа барған 4 факт анықталды. Айта кеткен жөн, жыл басынан бері қалада ұсақ құқық бұзушылықтың 342 фактісі тіркелді. Шаһардың дүние мүлкіне нұқсан келтірген 68 азамат қамауға алынса, 168-не айыппұл салынды. Оның мөлшері 2 миллион теңгеден асты.